Өңірімізде науқаншыл, ұраншыл жастар көбейіп бара жатыр. Жастар саясатын жүзеге асыруға бағытталған іс-шаралар мектеп оқушылары мен студенттерді әуелі адамгершілікке шақырып, отансүйгіштікке тәрбиелеуі тиіс. Өйткені дарынды, өнерлі жастарды тәрбиелеу үшін жыл сайын бюджеттен қыруар қаражат бөлінеді. Жиында сөз алған өңір басшысы хиджаб киіп, бүркеніп жүретін жастарды сынға алды. Жүрмей галстуксын формальный кездесулер деген болма бөлек. Ол заман өтіп кетті. Әр кездесудің өзінің бір ерекшелігі болу керек. Осы кездесуде сіздер өздеріңізге бір жаңалықтар алуыңыз керек. Ертең осы барып өзімнің жаңағы ауылымда не болмаса ауданымда осыны жасасам екен. Қазір қаншама жастар орталығы бар. Бәрібір аудандарда жастар ресурсы орталығы ашылды. Олар енді ары қарай жұмыс жасау керек қой. Көбіңіздің жолдасыңыз, досыңыз, туысқаныңыз бірге оқисыздар, бірге жүресіздер, айтуға болады ғой. Әпедемі қазақтың қызы қап қара киініп алады. Қай заманда қазақтың қыздары қап қара киініп еді? Әпедемі қазақтың жігіті мынандай сақал жіберіп жүреді, содан кейін мәз болады. Ол деген енді жас жігіт болғаннан кейін өзінің жастығын көрсету керек қой. Қыз болғаннан кейін қыз өзінің көркін көрсету керек, өзінің әдемілігін көрсету керек. Қазіргі заманда барлығы бірдей, барлық жастар қазіргі заманның мүмкіндігін толығымен пайдалану керек. Жастары белсенді елдің болашағы жарқын. Бұл бүгінгі өткен жастар кеңесінің атауы. Оған 200-ге жуық жас қатысты. Арасында оқуда озаттар, ғылыми жобалардың авторлары мен спортшылар бар. Сонымен қатар облыс әкімінің грантын алған 87 үздік студент те шақырылған. Оқу жылынан бастап ең біріншіден біздер енді жастар үшін комитет болғаннан кейін елбасының осы жастарға арналған саясатын жүзеге асыру мақсатында негізгі жұмыстарды біз өзіміздің жоспарға сәйкес атқарамыз. Яғни топтағы жалпы колледждегі студенттердің оқу процесін, тәрбие процесін жандандыру мақсатында, соған ықпал ету мақсатында және де талантты студенттерді тартып, оларды немесе құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында көптеген жұмыстарды біз атқарамыз. Яғни осы студенттермен бірге отырып. Жалпы өзіміздің әрбір бағыт бойынша, оның ішінде патриоттық тәрбие немесе рухани тәрбие және де оларды салауатты өмір салтына бейімдеу немесе құқық бұзушылықтың алдын алу сияқты әртүрлі бағыттар бойынша біздер жастармен жыл бойына тығыз жұмыс жасау деп ойлаймын. Қазірдің көптеген коворкинг центрлар ашылып жатыр жастарға арналған. Немесе ең бірінші біздің мақсатымыз осы жастармен олардың білім алғаннан кейін дұрыс жұмысқа орналасып, яғни қоғамда дұрыс тұлға болып қалыптасуына негізгі ықпал етуі деп ойлаймын. Бүгінгі шараға шақырылғандардың арасында 22 жастағы Ақтоты Ұлжанова да бар. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің 3-ші курс студенті. Болашақта мықты нейрохирург болуды армандайды. Ол «Жәрдем» экзоскелетінің авторы. «Жас Проджект» жобасы аясында оның жұмысы қолдау тауып 1 миллион теңге ұтып алды. Ақтотының аппараты төсек тартып арбаға таңылған мүгедектерге арналған. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қозғалуына көмектеседі. Экзоскелет «Жәрдем» ол экзоскелет мүгедек балаларға арналған. Ол жаңа өзі қимылдауға, қолын қозғауға, жүруге тұруға мүмкіндік, үлкен мүмкіндік береді. Оның жаңа қалай әзірлегенде оның біздің өзіміздің специалистеріміз бар жасайтын. Әр адам ол қозғалу керек. Қозғалыс ол деген дәріден де мықты. Қозғалғанда адамның жүйке жүйесі, ойлауы, жаңағы өмірге деген талпынысы артады. Шара барысында жастар саясатын жүзеге асыруға бағытталған іс-шараларды ұйымдастырып, жастардың әлеуметтік, құқықтық қорғалуын қамтамасыз етіп, қатарластарын отансүйгіштік пен адамгершілікке шақырып, қоғамдық жұмыстарға белсенді қатысып жүрген азаматтар марапатталды. Кеңестің өтуіне облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мұрындық болған. Өңірімізде 208 мыңнан астам жас бар. Оның 51 мыңы жоғары және орта арнаулы оқу орындарында білім алады. Өңірімізде 69 жастар ісі жөніндегі комитет жұмыс істейді. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.